Америкада дауыс беру процессы әлі жүріп жатыр. Нақты айтқанда ақштың екі қаласында отандастарымыз өз таңдауларын жасап үлгерсе, Сан-Францискода бір сағаттан соң аяқталады деп хабарлайды осы елдегі меншікті тілшіміз Жалғас Сәдібекұлы. Америка Құрама Штаттарындағы үш сайлау учаскесінің бірі Нью-Йорк қаласында ашылып, таңғы 7-ден кешкі 8-ге дейін жұмыс істеді. Бұл жерлестеріміз көп шоғырланған шаһар саналады. Дауыс беруге тіпті қазақ шапан киіп келген жастар да болды. Бірнеше сағаттық жолды еңсеріп жеткендер де бар. Сонау Гарвардтан осы Нью-Йоркқа арнайы сайлау беруге келіп отырмыз. Ат шаптырып, еліміздің болашағы бүгін шешіліп жатыр. Сондықтан да азаматтық борышымызды орындап. Ал Сан-Франциско қаласында жалпы Қазақстанның сайлау тарихында алғаш рет дауыс беру учаскесі ашылды. Бұл Калифорния мен оған жақын штаттарда тұрып жатқан қазақстандықтар үшін жақсы жаңалық болды. Алыс қалаларға сапарлатпай-ақ өз таңдауларын жасауға мүмкіндік алды. Қалада негізінен студенттер мен белді IT компанияларда қызмет істейтін отандастарымыз басым. Сайлауға қатысу маңызды деп санаймын. Себебі елдің болашағына, елдің ішінде болып жатқан өзгерістерге немесе жақсылықтарға өзіміздің атсалысуымыз қажет деп санаймын. Жалпы үш қалада да тәуелсіз байқаушылар жұмыс істеді. Соның бірі Амина Мырзабек бүгінгі шараға болашақ қоғамдық бірлестігінің атынан қатысқан. Тәуелсіз бақылаушы ретінде айтатыным, сайлау өте жоғары деңгейде өтіп жатыр. Және Қазақстан Республикасының сайлау туралы заңына сәйкес. Сонымен Нью-Йорк пен Вашингтонда сайлау учаскелері 2 сағат бұрын жабылды. Бюллетендер саналып жатыр. Ал Сан-Францискода дауыс беру процесі 1 сағаттан соң тоқтайды. Яғни әлемде ең соңғы болып осы қаладағы сайлау учаскесі жабылады. Жалғас Сәдібекұлы, Вашингтон, ақш.